Сәлеметсіздер ме? Бұл Modeling дүкені. Сіздерге Modeling электр бит тарағын қалай қолдану жайлы инструкциясын сіздерге түсіндіремін. Мынау комплектегі фильтрі, осылай қолданып болғасын тазалауға арналған. Мынау комплектегі 3 фильтрі және инструкция қағазы. Мынау дополнительный біздің магазиннен жүреді, табиғи 100% табиғи май, қалың шаштарға арналған. Мынау металлический гребень, бұл да дополнительный жүреді комплектте. Бұл жерде қазір сіздерге қалай жинау керек көрсетемін. Тарағының градусы өзгереді. Дәл осылай тұрса, екі жағында кнопкасын басу керек, бұл кезде өзгереді. Қолдың ыңғайына қарай қолдану керек. Осылай, шаштың түбінен осылай алып, қазір фильтрін сіздерге салып көрсетемін. Осылай бұрап ашасыздар. Мынау фильтрі осылай түседі. Осының ішіне осылай асықпай салып аласыздар. Осылай жиналады. Қазір тоққа қосып көрсетемін. Барлығы жұмыс жасап тұр. Осы бит циркені осы жерден тарау арқылы, сору арқылы фильтрге жинайды. Әрі қарай шашты қалай тарау керектігін сіздерге көрсетеміз. Modeling электрик бит тарағын қалай қолдану керек жайлы сіздерге инструкция. Кнопкасын басып аласыздар. Шашты толығымен алды қарай келтіріп аласыздар. Себебі тазаланған шаштарды жайлап төменге қарай тастап отырасыздар. Градусын тіке осылай ұстауға болады. Немесе екі кнопкасын осылай бұрсақ та болады. Қазір маған осылай ыңғайлы, осылай қолданамын. Дәл осылай шашты толығымен тазалап шығу қажет. 100% табиғи май, қалың шаштарына арналған. Мұны қалай қолданамыз? Спрейді осылай шашып аласыздар қолдарыңызға. Осылай қолға жағасыздар да. Қалың шаштарды осылай майлап аласыздар қол арқылы. Дәл осылай майлап аласыздар. Сол кезде шашты жұлмайды. Дополнительный гребені металлический. Бұның бит циркені ұстап қалатын кертіктері бар. Осы арқылы дополнительный көмек ретінде комплектте жүреді. Бұның басы өткір келеді. Шашқа басқа қолданатын кезде қатты теріге қарай баспаймыз. Мейлінше теріден алшақтау ұстап төмен тартамыз. Егер қатты басқа батырсақ, басқа зиян келтіреді. Осылай шашты майлап түбінен бастап тарауға болады. Бөліп. Бұл да комплектте жүреді. Осылай балаларыңызды, қыздарыңызды осылай паразиттерден қорғайсыздар.